Сәлем, достар! Менің атым Дүйсенбай Альмира. Мен Нұрсұлтан қаласы Әл-Фараби атындағы оқушылар сарайының Әділет Омаров ағайымыз бастаған театр талантының актрисасымын. Елордамыздағы төтенше жағдайға байланысты елордамызда карантинға жапты. Мен бұл карантинда өз уақытымды босқа өткізбеймін. Өз бос уақытымда мен кітап оқимын. Бұл кітап Мұхтар Әуезовтің «Абай жолы» деген кітабы. Сол кітапты оқып болғаннан кейін мен ғаламторға кіріп поэзия іздеймін. Сол тауып алып, сол тапқан поэзияны дәптерге жазамын. Сол дәптердегі жазған поэзиямды сіздерге оқып бергім келеді. Бұл Мұқағали Мақатаевтың «Іш бақытым» деген поэзиясы. Ең бірінші бақытым халқым менің, соған берем ойымның алтын кенін. Ол бар болса мен бармын, қор болмаймын, қымбаттырақ алтыннан нарқым менің. Ал екінші бақытым тілім менің, тас жүректі тілімнен тілім дедім. Кей-кейде дүниеден түнілсем де, қасиетті тілімнен түнілмедім. Бақытым бар үшінші отан деген, Құдай деген кім десе отан дерем. Оты сөнген жауғанда жан барсын ба, ойланбай-ақ кел дағы оттал менен. Халқым, аман болайық. Бұл біз бұл індетті жеңеміз. Біз біргеміз.